Сәлем, достар! Бүгін біз өте сүйкімді мысықтың суретін салатын боламыз. Ең алдымен мысықтың тұлғасын салып аламыз. Басы және тұлғасы бір пішіндес болып келеді. Кішкене ғана осындай жартылай дөңгелек саламыз. Бұл бізде мысықтың жанында тұратын тоқуға арналған жіптің суреті. Ендігі құлақтары, құлағының ішкі бөлімі және де көздерін сала бастаймыз. Ең қиыны мүмкін көзі болған шығармаған. Себебі бұл суретте ең көзге түсетін ең маңызды элемент бұл көзі мысықтың. Қастары өте сүйкімді, кішкентай ғана, кірпіктері болмайды. Көзінің қарашығы, көзінің жарқылын бейнелейміз. Кішкентай ғана танауы, мұрны және де аузы. Екі қолы болады, аяғын бейнелемейміз бұл суретте. Екі қолы, манаға айтып кеткен, тоқуға арналған жіптің үстінде болады. Ендігі бейнелейтініміз ол мысықтың құйрығы. Ол бізде тоқылған жіптің фонында салынады. Мына жерде қолдарындағы артық нәрселерді мысықтың өшіріп тастаймыз. Және де тоқуға арналған жіптің үстіндегі екі ине. Енді гуаш немесе акварель немесе акрилді бояуларды алып мысығымызды бояймыз. Мысығымыздың түсі менің бояуларым неон қызғылт түс. Осылай жылдам бояп шығамыз. Егер де сіздерге ыңғайлы болсын десеңіз, менің сізге деген айтар ақылым жұмсақ кисточка алғаныңыз дұрыс болады. Сонда бояуға да өте оңай, өте ыңғайлы. Ендігі кезекте бізде мысықтың көзін жасыл түспен бояймын деп шештім. Яғни, сіздер жай жасыл түспен, немесе қанық жасыл түспен бояйсыңыздар да болады. Мен болсам, неоновый жасыл түсті қолданамын деп шештім. Және де бұл жерде мысықтың жанында тұрған тоқуға арналған жіптің түсі де жасыл түсті болуы тиіс. Екінші реттен көзін бояп шықтым, енді көзінің қарасын бояймыз.
Жалпы, менде бұл көз бояу кезінде біраз қателіктер кетті, бірақ еш нәрсе етпейді. Менде ақ гуаш және де ақ акрилді фломастерлар бар. Сол арқылы қателіктерімді жылдам-жылдам түзетіп жібердім. Ендігі кезекте бізде көзінің контуры және де көзінің ішіндегі жасыл аумақтағы кішкентай қара түйіршіктермен бейнелейміз. Яғни бұл көзі мысықтың. Ендігі кезекте бізде көзінің түйіршіктері қара түспен алып, жасыл аумақта кішкентай-кішкентай ғана осында нүктешелер саламыз. Сіздер оны көп қылып, немесе аз қылып, салуларыңыз мүмкін. Мүмкін үлкен түйіршіктер, немесе кішкентай түйіршіктер салсаңыз болады, ол сіздің талғамыңызға ғана байланысты. Және де қара түспен шамалы тоқуға арналған жіптің жіп екені көріну үшін осындай сызық жасаймыз. Иненің түсі қызыл, моншағының түсі қызыл. Және де инесін өзін қара түспен кейінірек салып өтеміз. Біз байқағанымыздай каналымыздағы барлық суреттер, толық нұсқалы суреттер, яғни бізде ешқашан артқы фон ақ болып қалмайды. Бізде барлығы түрлі оюлармен, немесе басқа бұлттармен, жүрекшілермен әсемдейміз. Сол сияқты бұл суретте де осындай кішкентай ғана кисточканы алып, осындай түрлі оюлар жасап шықтық. Қызыл, көк, жасыл түс. Басқа да түстерді қолдансаңыздар болады. Талғамыңызға сай. Ал бояуымыз кепкеннен кейін ақ гуашты немесе ақ фломастерді алып, осындай кішкентай ғана сызықшалар жасаймыз. Яғни біздің мысық тек қана қызғылт түс емес, түрлі осындай сызықтармен бейнеленеді. Ендігі кезекте мұрны және де мынаны айтып кеткен көзінің қарасын бояған кезде қателіктерімді ақ фломастермен осылай дұрыстап шықтым. Енді қызғылт түсті фломастерді алып, мысығымыздың қасын бейнелеп жатырмыз, бояп. Қанық-қанық түс болу үшін бетін, шекесін осылай қызыл түсті бояумен және де ақ фломастермен мысықтың мұртшаларын салдық. Өте маңызды элемент. Мысық мұртшасыз болмайды. Құлағының ішкі жақтарын осылай ақ фломастермен шамала бояп шығамыз. Енді мысықтың қылдарын саламыз. Яғни біздің мысық жүн-жүн терісі түкті мысық.
Сондықтан да, он түктерін суретте бейнелеу үшін осындай кішкене ғана нүктешелер, жетіршелер салып бейнелейміз. Енді соңғы штрихтар қалды. Қарафломастерімізді алып, кеткен суреттің үстінен мысықтың кейбір жерлерінде контуринг жасаймыз. Барлық жерінде емес, кейбір жерлерінде ғана. Яғни, қолдары, ырғы, жіп, тың контуры, құлағының ішкі жағындағы контур, тек қана ішкі жағындағы сыртын тиіспейміз, себебі бізде сыртында мысықтың түгі бар. Осылай, жасыл фломастерді алып, тоқуға арналған жіпті қайтадан шамалы-шамалап бояп жібердім. Анық қана болу үшін. Ақ фломастерді қайта қолыма алып, құлағының ішін шамалы ағартуды шештім. Және де көзінің жанарын салуға ұмытып кетіппіз. Соны бейнелейміз. Сонымен бізде осындай өте әдемі сурет шықты. Егер де бізбен бірге сурет салған келсе, YouTube каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа.